Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Арал өңіріне де барды. Алдымен Арал балық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі балық өңдеу зауытының жұмысымен танысты. Үкімет басшысымен жүздескен балықшылар өз ұсыныстарын жеткізіп, бүгінгі жетістіктерімен бөлісті. Бүгінде Арал өңірінде жылдық қуаттылығы 11 мың тоннадан асатын 8 балық өңдеу зауыты жұмыс істеуде. Оның 4-і Еврокод белгісін иеленген. Мәселен, өткен жылы теңізден 8740 тонна су маржаны ауланса, соның 3,5 мың тоннасы шетелдерге экспортталған. Зауыт жұмысына оң бағасын берген үкімет басшысына балықшылар да өз ұсыныстарын жеткізіп, ойларымен бөлісті. Жалпы зауытта бүгінде 60-қа жуық адам еңбек етуде, ал балық аулау маусымында олардың саны 120-ға дейін жетеді. Сарат бірінші жобасын кезен өске қосылған кезде теңізіміз қайтан орал, мұны осы кәсібінді жұмысында қайтадан бастадық. Мұны оның бер жағында мұна осында үлкен заводқы сат беріп, бізге қолдау көрсетіп жұмыс жасап, осы 2009 жылы осы завод ашылды, содан берімен осы заводта жұмыс істеп келе жатырмын.